Облыстағы жолдар және инфрақұрылым саласындағы мәселелер талқыланды. Жүк тасымалдайтын техникалардың шамадан тыс ауырлықпен жүруі жол сапасының нашарлауына себеп. Олқылықтардың алдын алу үшін қандай шаралар қолданылып жатыр? Мердігерлер не дейді? Толығырақ бейнематериалда. Жолдың бөлінуін мамандар жүк көліктерінің шамадан тыс инертті материалдарды тасуымен байланыстырып отыр. Өйткені қойнаулардан тиелетін жүктің салмағы мүлдем тексерілмейді екен. Осыны пайдаланған тасымалдаушылар көліктеріне материалды аузы мұрнынан шыққанша тиейді. Бұл құқық бұзушылықтар қайталанып жатыр, атқарылып жатқан шаралар жеткіліксіз болып отыр. Яғни біз бір орында дөңбекшіп жүрміз. Индер ауданының белсенді азаматтары, соның ішінде мәслихат депутаттары осы шектен тыс тасымалдың кесірінен сапасы жақсы жолдарымыз сыр бере бастады дейді. Айналдырған 5-6 кісінің қалтасы маңызды ма, әлде 30 мыңнан астам тұрғын бар аудан адамдарының мүддесі маңызды ма деген әділетті сауалдар қойып жатыр. Аталған тұлғалармен кездесу барысында тасымалдаушы жүк көліктеріне инертті материалдарды рұқсат етілген шамада тыс тасымалдау тиімсіз, сол себептен пайда табу мақсатында аузы мұрнына дейін толтырып тасымалдайды деген жеткізіп жатыр. Бұл мәселе әрине халық арасында жаңалық емес, ал енді сол тасымалдаушының тапқан аз ғана табысы мен жолға кеткен шығынды есепке салар болса, математикалық тұрғыдан да, логикалық тұрғыдан да, адамгершілік тұрғыдан да салыстыруға келмейді. Заңды белшесінен басқандарды анықтау үшін рейдтік шараларда жүргізілуде. Соңғы бір жылда 124 әкімшілік хаттама толтырылып, 8 миллион 950 мың теңге айыппұл өндірілген. Облыста жер қойнауын пайдалануға арналған 50-ге жуық карьер бар. Алайда басым көпшілігінде тиісті талаптар сақталмаған. Оның талаптардың тізімі 9, мен ең негізгісіне тоқтала кетейін. Бақылау өткізу пункттері жөнелтілетін және келіп түсетін жүктің сапасы мен массасын анықтауға мүмкіндік беретін таразыға тарту және басқа жабдығы сондай ақ автокөлік құралдарының шанақтарын тез бөлінетін жүктерді түсіргеннен кейін тазарту, жуу және дезинфекциялау бойынша жұмыстар жүзеге арналған арнайы орындардың болуы. Құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін 323-313 деп аталатын екі кезекшілік бөлімі жұмыс істейді. Бақылау инспекциясының тексеру нәтижесінде биыл 18 миллионға жуық айыппұл өндіріліп, мемлекет меншігіне түскен. Жеткізушілер көбейіп, олар пайда көруді көздеп, қоғамдық пайдалануда автожолдарды бұзатыны белгілі. Жалпы 2022 жыл 7 айында 130-ға жуық өзаралас автокөлік құралдары тексеріліп, оларға әкімшілік іс қозғалып 17 миллион 752 мың 458 теңге айыппұл өндірілді. Сонымен қатар ұсақ бұзушылықтар 100-ден аса құқық бұзушылық анықталып 5 миллион 287 мың 124 теңге көлемінде айыппұл салынып түгелдей өндірілді. Ал табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы басшысының орынбасары Нұргүл Қалиеваның айтуынша, облыста тек 4 қойнауда ғана салмақ өлшейтін тарыз бар. Ал қалған нысандарға қою туралы хат министрлікке жіберілген. Қазіргі біздерде Индер ауданында бізде 4 көнерні бар ғой. Сол 4 көнерні бойынша түгелдей біздерде не бар, таразы бар. Ал қалғандары жаңағы Жылай ауданындағы теңіз кенішіндегі нелер, олар өздерінің. Осы жаңағы өздерінің қызметтік несіне пайдаланылатын жаңа жол салуға алынған көбіне карьерлер. Сосын бұл талапты біздер бұған дейін де министрлікке жолдадық, жаңа осы жер қойнауын пайдалану кодексіне жаңа қосымша толықтыру енгізу жөнінде, жаңағы жер қойнауын пайдаланушыларға таразы орнатуды міндеттеу жөніндегі ұсыныстарымыз хатпен облыс әкіміне жолданды. Жол сапасын реттеуге арнайы жол картасы бағдарламасы жасақталған. Жоба аясында аталған мәселелер кезең-кезеңмен шешіледі дейді жауаптылар. Нұрсұлтан Нұрсейтілі, Қабыл Ғұмаров, Шаңалық қызметі.